Ассалаумағалейкум, достар! Есімім Акбар Жармағамбетов, мен кәсіби спортшымын. Бүгін сіздерге арықтау жолдарын айтам. Ол жүру мен жүгіру. Негізі адам баласы Қытай даналығы бойынша күніне 10 мың қадам жасау керек. Ол кем дегенде 1 сағат. Бұл жерде осындай керемет тренажер бар, Ерспорт 54-50. Бұл жаттығу тренажердің салмағы 50 келі, бірақ өзін көтеретін салмағы 100 келі. Ені, ең маңыздысы, ол 45 сантиметр, ұзындығы 120 сантиметр. Одан басқа астында бекітілген амортизатор бар. Бұл жерде бекітілген 15 бағдарлама бар. Жылдамдығы сағатына 14 километрге дейін барады және көтерілу бұрышы 15 пайызға дейін барады. Одан басқа қоспалы телефон арқылы Bluetooth-ға қосылып, музыка тыңдауға болады. Қолдануға өте жеңіл, көп орын алмайды. Мысалы, астына бүйтіп көтеріп қоюға болады. Болды. Және де түсірген кезде аяқпен бүйтіп итере саламыз. Тренажер жаймен өзі түсе бастайды. Енді орынды ауыстырғанда да өте жеңіл. Көтеріп қоямыз. Астында осындай дөңгелектері бар. Төмен қарай түсіріп қозғалтуға болады. Негізі ең басында 30 минуттан бастаған дұрыс. Мысалы, ең пайдалысы ол интервалды жүру мен жүгіру. 5 минут сайын ауыстырып атасыз. Мысалы, 5 минут біз тез жүреміз өрге қарай, және түсіріп қойып 5 минут жүгіреміз. Ол қалай болатын сіздерге қазір көрсетемін. Ең басында қолданған кезде экстремалды қысқышты қыстырып қою керек киімге. Мысалы, құлап жатсаңыздар, тоқтап жатқан кезде бұл тренажер өзі өшіп қалады. Біріншіден, қосқан алдында жүгіру тренажердің шетіне тұрамыз. Екіншіден, қосамыз. Енді қозғалыс басталды. Тренажерға тұрамыз да, керек жылдамдықты қосамыз. Мысалы, тез жүру ол 4-5 жылдамдыққа қоямыз және көтерілу бұрышын 12-ге дейін апарамыз. Бұл өрге тез жүру. Осылай 5 минут жасап шығу керекпіз. 5 минут өтті, енді көтерілу бұрышын 0-ге дейін апарамыз және жылдамдықты кем дегенде бір 7-ге дейін көтереміз. Осылай тағы да 5 минут. Ең басында мен айтқандай, 30 минуттан бастау керек. Және күн ара 5 минуттан көтеріп отыруға болады. 1 сағатқа дейін апарамыз. Біздің Ерспорт дүкенімізде 8-ден астам жүгіру тренажер бекітілген. Мысалы, ең арзанынан бастап, ең қымбатына дейін. Мысалы, сіз өзіңіз жеке кәсіпкер болсаңыз, өзіңіздің жаттығу залыңыз болса, осындай кәсіпқой тренажер сатып алуға болады. Немесе үй жағдайына арналған кішігірім компактты жаттығу тренажерін сатып алуға болады. Әр жүгіру тренажерға біз 2 жыл гарантия береміз және бүкіл Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Видеоның астында мен тікелей сілтемені қалдырам. Сайтқа кіріп, толық ақпаратты оқи аласыздар.